Мен өзім қарапайым ауылдың қызымын. Бала кезден сиыр сауып, қыста отын жарып, жазда шөп шауып өскенмін. Біздің жақпың адамдары ашық айқын, ойында не бар бетіне айтады. Ал қалада бәрі салқын, сыпайы, бірақ әр сөзінің астында бір ой тұрады екен. Күйеуім Асқар екеуміз университетте таныстық. Сабырлы, сыпайы жігіт болды. Әке-шешесі қалада, қызметтері жақсы, жағдайлары жайлы. Алғаш барғанда-ақ сездім. Мені жылы қабылдағандай көрінгенмен, көздерінде бір жасырын сынау бар. Әсіресе енемде. Кеудесі тік, әр қимылын өлшеп басатын адам. Біреу алдында шашы ауысып кетсе де, ой деп жиналып қалатындардың бірі. Тұрмысқа шыққан алғашқы күннен бастап маған сырттай көнбіс келін деген атақ таға салған сияқты болды. Ауырсынбайды, бәрін істей береді деп ойлаған ғой. Ал мен көрінбей жүріп бақылайтын әңгімеге мүлде басқамын. Бірінші айда-ақ байқап қойдым. Енем менің әр қадамымды көріп тұрады. Ас бөлмеге кірсем, артынан келіп, мына пышақты біз былай ұстаймыз, ауылда басқаша ма екен, деп тұрады. Шай құйсам, қалада шайды былай береді. Дастархан жасасам, мынау бізде күнде қойылатын салат емес. Сырттай жымиып тұр, бірақ сөзінің бәрі сен білмейсің, мен үйретейін деген мағына. Ал менше, ауылдың тәрбиесімен өскен қызбын. Үлкенге қарсы сөз қайтаруды әдет қылмағанмын. Сондықтан үнсіз тыңдап жүрдім. Бірақ ішімнен бірдеңе жыбырлап тұратын. Бірақ енемнің білмейтін бір дүниесі бар еді. Үйдегі бір ғана адам маған бәрін айтып жүрді. Кім не деді, қай бөлмеде не талқыланды, енем мен күйеуім сөйлескенде не айтты, бәрін. Ол ененің туған сіңлісі. Яғни мен үшін жеңеше де, апа да сияқты адам. Өзі енеммен бірге тұратын, зейнетке шыққан, көңілі кең, бірақ тілі тік. Енем сияқты емес. Өздері жасырғанның бәрі оған барып, одан маған жететін. Бір күні ол маған: "Қызым, сенің артынан енең көп нәрсе айтып жүр. Қиын болса маған айт, жаным ашыды сендей балаға", деді. Сөйтіп басталды ақпарат ағыны. Бір күні Асқар жұмыста, мен ас бөлмеде ыдыс жуып тұрмын. Енем отырған бөлмеден есіктің сәл ашық қалған саңлауынан дауыстары естілді. Қастарында әлде сіңлісі бар. "Бұл келін тым жуас, не айтсаң да бас изей береді. Бұндайлардан сақ болу керек. Ертең шалының сөзін жерге тастайды", дейді енем. Сіңлісі болса: "Апа, жас қой, үйренеді. Сен өзің де жас кезде тік болғансың". Мен тік болдым, бірақ ақымақ болған жоқпын. Мынаның киген көйлегіне қарашы. Біз жақтың тәрбиесі сондай ма өзі? Мен жуып жатқан тәрелкемді қаттырақ қысып алыппын. Ішім киіп барады, бірақ тісім тістегеннен ашылмайды. Ал сіңлісі жым-жырт тыңдап отырып, кейін маған кеп бәрін айтып береді. "Қызым, енен сені әлі қабылдай алмай жүр. Бірақ сенің жаман жерің жоқ. Шыда, көресің, бәрі өзгереді". Мен басымды изей салдым. Өзіңнің артынан дүркін-дүркін сөз есту оңай емес екен. Енем үшін үйде бәрі белгілі ереже бойынша жүру керек. Бірде кешкі асқа салат жасап қойдым. Әдетте ауылда ет пен салат, картоп бәрі бір үстелде тұрады ғой. Ал мұнда мәзір деген бар. "Бұл салатты бүгін қою керек емес еді", дейді енем. "Неге?" деймін. "Ол сенбіге арналған. Бүгін қарапайым тамақ қойылатын күн". Мен ішімнен салаттың күні бола ма деп қоям. Бірақ сыртқа шығармаймын. Кейде осындай ұсақ түйекке бола күйіп пісем. Бірақ сіңлісі үнемі жұбатып жүрді. "Апаңның өз жүйесі бар. Сені сынап жүрген жоқ. Сол жүйеге сыйдыруға тырысып жүр. Бірақ сені бағалайды". Бағалайды дейсіз бе? Оның мені бағалайтынына сол кезде мүлде сенбейтінмін. Бірақ ішке жинаған реніш деген бір күні жарылып шықпай қоймайды екен. Бір күні Асқар екеуміз дүкеннен келіп жатыр едік. Есіктен кіре бергенде енем мен оның құрбысы шай ішіп отыр екен. Есікті жаба сала іштен естілді: "Өзім қалада таныс тамырым бар, абыройым бар. Мына келін ауылдың қарапайым қызы. Менің беделімді түсіріп алмайды деп ойлап жүрмін". Құрбысы да қосып қояды: "Солай, солай. Қалаға ауылдың қызын үйрету қиын". Мен тоқтап қалдым. Асқар байқамады. Ол бөлмесіне кетті. Ал мен табалдырықта тұрып қалдым. Тұла бойыма бір өрт кірді де, одан ары үнсіз жүре алмайтынымды түсіндім. Бөлмеге кіріп: "Ене, рұқсат болса бір-екі ауыз айтайын", дедім. Екеуі таңырқай қарады. "Мен ауылдан келдім.
Иә, менге қаладағыдай салонға бара беретін мүмкіндік болмаған. Киімім қарапайым болуы мүмкін, бірақ мен ол үшін ұялмаймын. Менің ата-анам еңбекпен өскен адам. Сол еңбегін арқалап, мені жеткен жеріме жеткізді. Енемнің көзі кең ашылды. Бірақ бір нәрсені айтайын. Менің үндемей жүргенім ақымақтығымнан емес. Үлкенге сөз қайтармайын деп жүргенім. Сіз әрі қарай да мені сынай бересіз бе білмеймін. Бірақ мен өзімнің кім екенімді білем. Құрбысы шанышқысын ұстап тұрып қалған күйі маған қарап қапты. Ал енем ештеңе демеді. Тек көзқарасы біртүрлі өзгерді. Осылайша мен өзімде жылдар бойы жиналған сөзді бірінші рет айттым. Қатты қалтырап тұрдым сол кезде. Сол түні бөлмемде жылап жаттым. Асқар мән бермей қалды деп ойлама. Түсінбеген еді сол сәтте не болғанын. Ертесі таңертең тұрсам, енем ас бөлмеде отыр. Шай қойып қойыпты. Кел қызым деді. Даусы жұмсақ. Мен абайлап отырдым. Кешегі сөзің дұрыс. Мен шектен асыппын. Менің түсінбеген жерім көп болды. Мен таңғалдым. Сенің үндемейтініңді приинға жорыдым. Өзіңді көрсеткің келмейді, салғыртсың деп ойладым. Бәрін менің жолыммен жасағың келеді деп ойладым. Бірақ сенің де өз жолым, өз тәрбиең бар екен. Сол кезде барып түсіндім. Енемді маған жұмсартқан оның сіңлісі. Кейін білдім. Кеше мен бөлмеме кіргеннен кейін ененің сіңлісі оған қатты айтыпты. Қой енді кемітуді, қыз жылап жүр. Сенің де біреудің үйінде келін болған кезім бар. Сол түнде ұзақ отырып мен жайлы әңгімелескен екен. Содан кейін енемнің маған деген қарым-қатынасы біртіндеп өзгерді. Бұрынғыдай сынамайды. Үйреткен болса да башқа қалыппен айтады. Қызым, мынаны былай да жасап көруге болады дейді жұмсақ дауыспен. Мен де үйреніп алдым. Қала мәдениетінің біразын бойыма сіңіріп келемін. Сол кезде мен түсіндім. Үйдегі бір адам ғана менің қорғаушым болып жүр екен. Енемнің сіңлісі. Өзі әңгіме тыңдап, қай кезде не айту керегін білетін ақылды әйел екен. Ол болмағанда, бәлкім менің бұл үйге үйренуім ұзаққа созылар еді. Бір күні сол апа маған айтты. Қызым, сен жақсы келінсің. Тек үйреніп жүрсің. Енен де үйреніп жүр. Екеуің де бір-біріне жатсыңдар. Соның бәрін уақыт реттейді. Мен сол сөзді ешқашан ұмытпаймын. Уақыт өте келе енемнің өзі мақтай бастады. Менің келінім еңбекқор, тындырымды. Қала мен ауылдың арасын жалғап тұрған алтын көпір деп. Ал Асқар да көп нәрсені байқады. Бір күні маған. Анам сені бұрын сынаңқырап жүрді. Қазір сені жақсы көреді деді. Мен ештеңе демедім, өзімше күліп қойдым. Бірақ жүрегім жылып сала берді. Сөйтіп біз бәріміз бір шаңырақта сабырмен, түсіністікпен өмір сүріп кеттік. Қазір енем кейде, мына тамақты біздің келін үйретіп еді, деп мақтанатын естігенде, бұрынғы қиын күндерім есіме түсіп, ішімнен ғана жымиып қоямын. Ал енемнің сіңлісі, ол әлі күнге дейін менің ең жақын жанашырым. Кез келген жағдайда бір ауыз сөзбен орнына түсіре алатын адам. Көнбіс келін деп ойлағанымен, менің де өз ойым, өз сырым бар екенін біртіндеп білді. Ең бастысы, үндемей жүргенім әлсіздіктен емес, сыйластықтан екенін түсінді. Үйдің тыныштығы әділ сөзбен ақ жүрекке байланысты екен. Ал менің оқиғам осылай аяқталды. Бірақ өмір деген әр күн сайын жалғасатын үлкен әңгіме ғой.